Жастардың қуанышымен бөлсе келген өңір басшысы ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай жас отбасыларға пәтер кілттерін салтанатты жағдайда табыстады. Жас отбасы елінің есімін бүгінгі салтанатты шарамыздың төрінде жатырамыз. Бұл жас шаңырақ иесі Бахром Абдуллаевтың пәтері. Екі бөлмелі баспанаға қол жеткізген әріптесіміз қуанышты хабарды 3 жыл бойы күттім дейді. Ожидание долгое было, но получение, так сказать, быстрое. Очень рад, что все-таки в этом году, под конец 2016 года, в честь независимости нашей республики, 25-летия независимости нашей республики, мне все же удалось получить долгожданную квартиру. Я очень рад. Пайдалануға берілген үйлер Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы жас отбасыларға сатып алу құқығымен жалға беру арқылы жүзеге асырылуда. Айта кетейік, аталған бағдарлама аясында 2014 жылы 84 отбасы, былтыр 270 жас отбасы баспанамен қамтылған. Мақпал Рыспаева, Нұрғали Қошаналиев, Роман Пірімқұлов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.